бізбен тікелей байланысқа шығыс қазақстандағы әріптесіміз Берік Көшербаев шығып тұр. Берік, бүгінгі мейрам сіздер жақта қалай өтіп жатыр? Қайырлы күн, Астана. Иә, бүгінгі мерекені Алтайдан Атырауға, Алатаудан Сарыарқаға дейін созылған қазақтың кең байтағы елі шат-шадыман көңілгеймен атап өтуде. 105-тен астам ұлт пен ұлыс тату-тәтті өмір сүріп жатқан Шығыс Қазақстан облысы да бұл мерекені жылда өте жоғары деңгейде тойлайды. Шығыс өңірінде бірлік пен достық мерекесі «Мен Қазақстанның патриотымын» деп аталған мерекелік шеруден басталды. Оған жалпы саны 20 мыңға жуық адам қатысты. Этномәдени бірлестіктер, мектеп оқушылары мен студенттер, әртүрлі мекеме және кәсіпорын ұжымдары Жеңіс даңғылынан бастап орталық алаңға дейін сән салтанатпен жүріп өтті. Мерекелік шеру қаланың орталық алаңында ұйымдастырылған концертке ұласты. Шығыстағы барлық ұлт өкілдері бір шаңырақ астына жиналып, ән шырқап, би биледі. Концертті көруге келген халықтың қарасы мол. Қала тұрғындары да әдемі тілектерін айтты. Қазақстан халқына құттықтауларын жолдауда. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Балаларымыздың жақсылығын көрейік. Еліміз аман болсын. Жалпы бүгін Шығыс Қазақстан облысында барлығы 600-ден астам түрлі мерекелік шаралар ұйымдастырылды. Барлық қала мен аудандарда да осындай концерттер өтіп жатыр. Достық пен ынтымақ мерекесі кешке дейін жалғасады. Әзірге менде бар ақпарат осы. Енді сөз кезегін Қарағанды облысындағы әріптесім Руслан Нұрланұлына береді.